Ақтөбе облысында діни ахуал қандай? Қазақстандағы діни ахуал туралы сөз болған кезде бұрын сол батыс Қазақстан соның ішінде Ақтөбе облысы туралы сөз болатын. Өйткені оның да өзінің себептері бар. Өйткені 2011 жылдары сол көптеген жаңағы келеңсіз оқиғалар болды діни ахуалға байланысты. Бірақ та сол жылдары Дін істері агенттігі ашылып, мына үкімет тарапынан көңіл бөлінгеннен кейін көптеген теологтар тартылып, Дін істері департаменті, қазір енді Дін істері басқармасы ашылып, арнайы оңалту орталықтары ашылды. Және 2013 жылдан бері біздерде, 14 жылдан бері біздерде Аңсар ақпараттық талдау орталығы коммуналдық мемлекеттік мекемесі ашылды. Көптеген жаңағы республикалық ақпарат насихат топтары келіп, жұмыстар жүргізілді. Соның нәтижесінде қазір бүгінгі күні Ақтөбедегі діни ахуал тұрақты деп айта аламыз. Оның өзіндік себептері бар. Өйткені біздің жаңағы теологтарымыз, имамдарымыз көп қазір жеке кездесулерге көңіл бөліп жатыр. Былтырдың өзінде бір 600-дің үстінде жеке кездесулер өткізді. Бұлар жаңағы діни ағымда жүрген деген күмәнмен жүрген азаматтармен сөйлесу. Биылғы жылдың өзінде бір 200-дің маңында кездесулер өткізді. Соның ішінде біз айта аламыз, бір жартысынан көбі өздерінің діни ағымда емес екендіктерін ақталып айтып жатыр. Өздерінің ханафи мазхабын ұстанатындарын ақталып айтып жатыр. Соған өтіп жатқандар да бар, өздерінің қате пікірлерін түсініп. Қазір бүгінгі күні айта кететін болсам, мысалға 500-дің үстінде сол діни мәселелерге байланысты шаралар өткізілген. 15 мыңнан астам адам қамтылған. Бізде Ақтөбе облысында бүгінгі күні 92 діни бірлестік тіркеліп жұмыс жасап жатыр. Діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заң бойынша. Оның ішінде ең көп әрине мешіттер. Бізде қазір бүгінгі күні 65 мешіт Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының филиалы болып қызметтерін атқарып жатыр. 8 православтық діни бірлестік бар. 2 католиктік діни бірлестік бар және 21 протестанттық діни бірлестік бар және Кришна орталығы бар. Бұлардың барлығы осы діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заңға сәйкес өздерінің қызметтерін атқарып жатыр бүгінгі күні. Бұлай жалпы айтқан кезде біздің Ақтөбе облысында діни ахуал тұрақты. Әрине, жұмыс бітті, барлығы шешілді деген сөз емес. Өзіндік бір проблемалары да бар, бірақ та сол үшін біздер Дін істері басқармасы, Аңсар орталықтары, теологтар, имамдар бірігіп жұмыс жасап жатырмыз.